сәлем достар қалайсыздар қалай жағдайларыңыз сіздермен бірге кореяда тұратын мен құлпынай бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнежізба келдім бейнежазбаның тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай бетіміз көзіміз ісіп кетсе жылдам әрі тез нәтижелі үй жағдайында бетіміздің ісігін қалай кетіреміз осы жайында айтатын боламын неге дәл осы тақырыпты таңдадым себебі қазір жаңа жылдық отырыстар жаңа жылдық кештерге барып түнде кеш қайтып кеш ұйықтап сол жерде әбден кешін, кеш батқанға дейін тамақ жеп ертеңіне жұмысқа баратын кезде бетіміз ісіп барамыз ғой осындай жағдайда бетіміздің ісігін қалай тез кетіреміз жалпы кәрістердің атақты әншілері актер актрисаларының барлығы таңертеңгі видео түсірілімдерді қабылдамайды екен себебі алмауға тырысады екен себебі таңертең бетіміз ісіп тұрады деп қыздар өздеріңіз де байқайсыздар ма біз қыздар кешке таман өзімізді әдемі сезінеміз әлде мен ғана сондай ба білмеймін кешке таман айнаға қарасам өзімді әдемі сезінемін чем таңертеңге қараған кезде сол неге деп ойласаңыздар өйткені кешке таман барлық ісігіміз басылып бетіміз кішкентай болып қалады ғой ал енді кейде болады мен өзім таңертең і ә, маңызды жерге баратын кезде ә, дәрігерлермен келісімшартқа баратын кезде немесе бір біреумен кездесуге немесе бір интервьюларға баратын кезде бетім ісімей тұрса екен деген мақсатта мен түрлі жасайтын амалдарым бар және нәтижелі амалдар бар тексерілген қолдан өткен сіздерге осы жайында айтатын боламын егер сіздің бетіңіз көзіңіз ісіп тұратын болса маңызды жерге баратын кезде осы төрт нәрсені жасасаңыз ісіктің алдын ала аласыз немесе ісіген бетіңізді кетіре аласыз ең бірінші амалы және жылдам нәтижелі амалы ол массаж жасау қай жерге массаж жасау таңертең орныңыздан тұрған кезде бетіңіз ісіп тұратын болса онда бүйтіп бұрайсыз ғой мына бір сызық осы бір сызыққа 5 он рет массаж жасау қазір жасап көрсетемін бастысы бас бармақтарыңыз ішінде кіріп мына қалған саусықтар сыртынан былай бес рет басылу керек жасаймын қарап көріңіздер иә енді келесі жағы дәл осылай бір бір жағын 5-10 реттен қайталайтын болсаңыз онда кәдімгідей бетіңіздің ісігін кетіреді бірақ бұл жерде бір айтатын нәрсе менің бетім қатты ісіп кетті тез жазылсын деп қатты басудың қажеті жоқ олай қатты басатын болсаңыздар артық қыламын деп басқаша етіп алуларыңыз әбден мүмкін одан кейін үлкен ескерту егер де сіздің қан қысымыңыз жоғары болатын болса онда мынаны басқан кезде қатты баспауға тырысыңыздар осылай бірінші амалын жасауға болады енді екінші амалы ең тексерілген тағы нәтижеден өткен үй жағдайында жасай алатын екінші амалы бар таңертең ұйқымыздан тұрған кезде айнаға қарағанда бетіміз ісіп тұрады ғой менің жағдайымда оны қалай кетіремін әрине бірден жылы суға жуынамын жуынған кезде мен уже ә, сәлде болсын ісігені басылады жуынып шыққаннан кейін міндетті түрде тоңазытқышта тұрған мынандай маскалер тұрады менде тоңазытқышта қашанда салқын түрде осындай маска мынандай бір айлап қолданатын ішінде отыз штук бар маскілер де бар осыларды таңертең жуынып болғаннан кейін бетіме салқын етіп қоямын сол кезде менің бетімдегі ісік бірден басылады кәдімгі сөзбен айтып жетал, жеткізе алмаймын жуынып шыққаннан кейін шашымды ә, сүлге орап аламын да масканы қойған кезде бірден бетім ісігі басылады ал енді сіздің үйіңізде тоңазытқышта қашанда маска болмаса немесе дәл қазір бітіп қалған болса онда кәдімгі сүлгі бар ғой сүлгіні салқын суға сығып ә, орап алып бетіңізге қойсаңыз салқын болатын болса бетіңіз онда бетіңіздің ісігін тез басады екен кәрістің қыздары бұндай маска де қоятын қыздар да бар көбінесе арнайы бетке қоятын андай бір сүлгі сияқтылары бар арнайы сатады соның арасына мұз қойып қоятын қыздар да бар тез басылсыншы деп бұл шыны Менде нәтижелі осы масканы салқын маска қою нәтижесін береді және былай екі рет басу осы екеуінің нәтижесін мен күнде көремін деп айта аламын Де, үшінші сіз міндетті түрде жасауыңыз керек нәрсе ол ол үйде ғана емес кез келген жерде жасауға болатын нәрсе ол қолтықты былай ұру неге дәл қолтықты деп ойлайсыздар біздің денеміздегі артық токсиндердің барлығын жиятын жер ол бірнеше жер бар оның ішінде біреуі қолтық екен қолтықты міне осылай ұрып жүретін болсаңыз онда сіздің ә, бүкіл денеңізге қан айналымыңыз жақсарып сіздің денеңіздің ісігін басады екен бұрындары метроға мінген кезде әйелдер үлкен кісілер бүйтіп қолтықтан ұрып жатса не істеп отыр деп түсінбейтінмін ал енді мен қазір өзім бетім ісіп тұр бір жерге асығып баруым керек сондай болса жолда метроның ішінде кез келген жерде есіме түсіп кетсе осылай ұрып барамын сәл де болсын басылсыншы деп кәдімгідей нәтижесін көресіздер әрі массаж болады әрі қан жасартады. жақсартады осындай бір амалды қолданып көрсеңіздер болады ал енді сіздер мен ертең интервьюға барам. маған ертең бетім ісімей тұрсын деп ойлайтын болсаңыздар бір күн бұрын түнде жасап жататын тағы бір амал бар ол биігірек жастыққа жату Ә, біз енді мен өзім биік жасқа көп жатпайтынмын бірақ жат, әлі де биік жасқа көп жатпаймын бірақ маңызды күндері биік жасқа жатуға тырысамын себебі бетім ісіп кетпесін деп қыздар байқайсыздар ма біздің таңертең бетіміз ісіп тұрады кешке таман аяғымыз ісіп тұрады себебі қан айналым дұрыс болмағандықтан сол үшін барынша і ә, егер де сізде ертең маңызды күн болатын болса онда биік жасықта жатсаңыз нәтижесін көреді екенсіз барлықтарыңызға айтқым келетіні қазіргі жаңа жылдық отырыстардан кейін беттеріңіз ісіп жүретін болса осы амалдарды жасап көрсеңіздер көмегі тиетініне сенімдімін 2022 жылы барлықтарыңызға жақсылығымен қуанышымен сабағымен қиыншылығымен қатар келген болса 2023 жылы тек қана жақсылыққа қуанышқа толы болсын деп айтқым келеді барлықтарыңыздың келе жатқан жаңа жылдарыңызбен бен 2023 жылы кездескенше сау болыңыздар